Қымбатты телекөрермендер, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Қалалық мәдениет үйінің әншісі, халықтық ұжым сұңқар вокалдық ансамблінің жетекшісі Нұргүл Кенжібек. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Сіздер қонақ қылып шақырғаннан кейін тіптен керемет, ауа райы да керемет. Рахмет. Қалай, көктем сезіліп жатыр ма бұлай? Ұлысың ұлы күні келе жатыр, ертеңнен бастап тойлатамыз. Әрине келіп жатыр, сезіліп жатыр. Көктем келді Ақтөбеге, барлығымыз жарқырап жатырмыз. Алғыс айту күнінен басталды көктем. Наурызды біз 14-ші наурыз күнінен бастап кеттік, батыстықтар көрісу күнінен бастайды, біз сіздермен көріспейміз. Бұйырса енді 24-іне дейін жалғасады бұның барлығы. Наурыз құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Енді алдағы уақытта келе жатқан сіздің кезекті жеке шығармашылық ән кешіңіз туралы айта кетсек, өнер өмір өрнегі атты 24-ші наурыз күні Нұргүл Кенжібектің жеке шығармашылық кеші өтетін болады. Кеш қонақтары Бағдат Балмағанбетова және Ерхан Алданазаров. Осы кеш жайлы айтып өтейін. Бұл кеш менің ең алғашқы кештерімнің бірі, ең алғашқы соңғысы болмасын. Ең алғашқы кешімді Рамазан айынан, екінші күннен бастағалы жатырмын, және де қайырымдылыққа бағышталмақшы. Өзіміздің достарымыздың бір бөбегі денсаулығында кінәрат болып, қазіргі уақытта емделіп жатыр. Түскен қаражаттың бір бөлігі осы айым қызымызға берілетін болады. Кешімізді әрлейтін Бағдат және Ерхан достарым түскен қаражаттағы дайты өтейін. Бір бөлігі айымға жұмсалады, еміне беріледі. Жүректен жүрекке деген Ақтөбе қаласында волонтерлардың тобы бар. Ол топта мен 7 жылдан бері волонтерлықпен айналысамын. Қаншама отбасыларға бардық, қаншама адамдарға көмек қолымызды создық, қаншама осындай ДЦП диагнозында балалардың жүріп-тұрып кетуіне кішкене болса да үлесімізді қосып жүрміз. Кезекті бір осындай кешіміз соған арналмақшы. Бұл бала біздің жүректен жүрекке қайырымдылық волонтерлардың тобындағы волонтерларымыздың баласы. Тағдырдың осындай қиындығы өздерінің де бастарына келіп жатыр. Біздің достарымыздың бұл кісілерде аз атсалысқан жоқ қайырымдылыққа. Көптеп түнімен күнімен жүрген азамат пен азаматшалар. Енді өздерінің де осындай бастарына енді Алланың қалауымен күн туып тұр. Сондықтан мен бауырларыма көмектесу үшін кешті осындай қайырымдылыққа бағыштадым. Ендеше сізге тек сәттілік тілейміз. Осынау қолға алып жатқан қайырымдылық ісі әрі өзіңіздің жеке шығармашылық концертіңізге адам саны көп болады деген ойдамыз. Келушілердің қатары қалың болады. Ал мына біздің студиямызға алып келген екі билет ол көрермендердің арасында ойнатуға шығар, иә? Әрине. Ендеше қымбатты телекөрермендер, міне дәл қазір мен қолыма алған осынау бүгінгі біздің студиямыздың қонағының жеке шығармашылық ән концертіне екі билетті ұтып аласыздар. Ол үшін енді дәл қазір хабарласып біздің қонағымызға айтар өзіңіздің жылы сөзіңіз болса, не болмаса, бүгінгі тақырыпқа қатысты өзіңіздің ажарма тілегіңізді, ұлыстың ұлы күні қарсаңындағы өзіңіздің ақ тілегіңізді білдірулеріңізге әбден болады. Бірден осы екі билетті қолдарыңызға ұстата сала саламыз. Енді жалпы осы бір концерттен бөлек өзіңіздің жеке шығармашылығыңыз туралы әңгімелеп өтсекке, қашаннан бастап өнер жолына келдіңіз? Өнер жолы демей қояйын, ең бірінші сахнаға 5 жасымнан бастап шықтым. Ол енді бала кездегі балаларман. Бұдан кейін Ақтөбенің музыкалық колледжінде білім алдым. Сол 2012 жылдан басталды. Аллаға шүкір қазіргі уақытта 10 жылдан асты. Бірнеше конкурстардың, байқаулардың лауреаты болдым. Қазіргі уақытта филармонияның камералық хорын естулеріңіз бар шығар. Әрине. Сол камералық хорының әртісімін. Және де қалалық мәдениет үйінің әншісімін. Шығармашылықпен енді балаларды дайындаумен қатар, сіздер жаңа айтып өткен сұңқар вокалды ансамблі дедік. Сонымен қатар алып жүрмін. Бұл концертте авторлық 4 әнім орындалатын болады. Осы концертке өзімнің жеке орындауыма, әрі қарай жеке шығармашылығымды дамыту үшін жазылған әндер. Осы қонағымыз Ерхан Алданазаровтың әндері. Және де біреуі Шапаға таман жол деген Бадамша елді мекенінің тұрғыны, ақын, сол азаматтың шығармасы, сол азаматтың туындысы.
Осы концертке арнап, өзі сұнысын білдіріп, өзі сыйлаған әндердің бірі. Концертке тоқталып өтейін, 24 наурыз 18:00-де болады бұйырса. Концерт 1,5 сағаттық, және де жеке саксофонның сүйемелдеуімен, фортепианоның сүйемелдеуімен де әндер болады, және де бэнд болады, Ви Ақтөбе. Сол бэндтің де сүйемелдеуімен бірнеше әндер болады. Және менің бүгінге дейін дайындап жүрген, өзімнің өркен деген жеке балалардың вокал тобы бар. Сол топтың өнерпаздары өнер көрсететін болады, алла бұйырса. Әнші деген кім сіздің түсінігіңізде? Әнші деген композитордың шығарып берген туындысын, жанынан туған шығармасын, халыққа жеткізіп, әрі қарай дамытып, өзінің өнерін ұсынып, елдің жүрегіне жеткізе алатын адам. Ал өзіңіздің жеке қанша әніңіз бар? Жеке болған дейін Бақтығали Жұмағалин ағамыздың, Нұрталап Жүсіпов деген композитор ағаларымыздың төрт әні бар. Қазіргі төрт әнмен, Аллаға шүкір, 8 ән болды. Және тағы бір айта кететін, жайт, бұл концерт 1,5 сағаттық, аяқталған уақытта бұл ауызашар уақытына келеді. Көрермендер концерт аяқталып залдан шыққан кезде ауызашуға құрмамен сулар дайындалып қойатын болады. Ешқандай ауызашарға асығып, немесе үлгермейм деген ойым болмайды. Ауызы сол жерде концерттен кейін бірден ашуға мүмкіндік қарастырылған. Одан бөлек концертте қандай ерекшелік бар? Одан бөлек анама деген алғысымды білдірем. Сіздер менің концерттің барлық жоспарын естіртіп қояйын деп жастыр. Анама алғысымды білдірем, ерекше етіп қойылыммен бұйырса. Және де джат деген бізде заманауи би тобы бар. Сол балалар келіп шоу жасайды. Осында ерекшеліктер бар. Негізі концерт, қалай айтсам болады. Бұл енді қайырымдылыққа бағышталған болғандықтан әсерлі әндер көбіне орындалатын болады. Ал өзіңіз айттыңыз, жалпы халықтық сұңқар вокалдық ансамблінің жетекшісі. Ал өзіңіздің қанша шәкіртіңіз бар? Жеке тәрбиелеп жүрген. Жеке тәрбиелеп жүрген біздің сұңқар ансамблінің мен музыкалық жетекшісімін. Әндерін қойып беремін, сахнаға әндерін дайындаймын, жүрістерін дұрыстаймын. Біздің жетекшіміз бар, ол кісі Ләззат Ерпайысқызы деген. 12 жылдан астам уақыт осы сұңқар вокалдық ансамблімен дайындалып жүр. Қазіргі уақытта бізде 20-ға жуық бала бар. Түлектеріміз Қарақат мектеп студиясының директоры Бексұлтан Қосаев мысалға. Сабина Мовлаева деген біздің блогер қызымыз бар, кезінде біздің сұңқар арқылы танылған. Калифорнияны білесіздер ғой. Ол да біздің сұңқар ансамблінде өнер көрсетіп, өзін дамытқан балалардың бірі. Осындай біздің мақтаныштарымыз бар, Аллаға шүкір. Ендеше, сіздің өзіңізден дәл қазір қонаққа деп сұрамас бұрын, мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Сіз әнді орындайтын кезде оның не нәрсесіне аса қатты мән бересіз? Мысалы, қазіргі заманауи әндерде көбіне әннің сөзінде емес, керісінше одағы мына басқа, музыкаға жауап беріп жатады деп айтып жатады. Сіз не нәрсеге мән бересіз? Текст ең бірінші, барлық әнші, барлық қандай өнерпаз болмасын, сөзіне мән беріледі. Ол жерде қысқа нұсқа, мысалға енді тілге тиек етейін, 91-дікіндей текстер болса енді ешкім оны қарамайды. Өзінің бір тыңдармандары болады, өзінің орындаушылары болады. Біреуге жарасады, біреуге жараспайды. Ең бастысы тексті мен әннің сөзі мен әуені бір-біріне үйлесіп, сай болу керек. Екеуіне де қараймыз. Жақсы, және тағы да бір сауал болсын. Жалпы ән дегеніміз не сіздің түсінігіңізде? Ән мен әнші ол егіз. Ал ән мен әншіні тудыратын, ол ары қарай оның дамып кетуіне үлес қосатын ол композитор. Композитор. Ән деген ол ауырып жатқан жанды емдейтін ерекше бір әуен, ерекше бір тылсым дүние деуге де болады. Кейбір адамдар ескі кездегі біздің әсерлі, өте бір ой саларлықтай әндерді тыңдап, өзіне жан рахатын табады, тынышталады. Ашуланған уақытта да кейбір адамдар музыка тыңдап, сонымен басылады. Ән деген ол бір тылсым дүние деуге де болады. Ал кез келген әнші бір аспапты ойнай алу керек, өзіңіз қанша аспапты білесіз?
Мен фортепианода ойнайлам, пианино дейміз ғой. Ал домбыра, ол гитараларын мен менгере алмай-ақ қойдым. Енді мен табиғатым сай емес. Рахмет, бүгін бағдарламамызға келіп сүбелі сұхбат бергеніңізге. Алда ұлыстың ұлы күні келе жатыр, сіздің өзіңізге де жыл құтты болсын дейміз. Телекөрермендер, осымен бізге белген уақыт аяқталды. Осындай көңіл-күймен біз эфирімізді аяқтаймыз. Қазақтың тойы өтпесін, әр қазақтың шаңырағында Ақтөбе телеарнасы қосылып болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.